Шымбұлақпен көрікті дәл бүгін тарихи сәт. Себебі Шымбұлақтың бүгінгі Сырғанау айлағы Гиннес рекордтар кітабына ең ұзақ жол ретінде енді. Рекорд нәтижесін ресми тіркеу және сертификаттарды табыстау рәсімі мәдениет және спорт министрі Асхат Оралов, Алматы қаласы әкімінің орынбасары Арман Қырықбаев, Гиннес World Records кеңесінің судьясы Шейда Шубаши Емеш ханым, бақ өкілдерінің және курорт қонақтарының қатысуымен теңіз деңгейінен 3200 метр биіктікте Талғар асу станциясында өтті. Іс-шараның ресми бөлігін Гиннес World Records кеңесінің судьясы Шейда Шубаши Емеш ханым қазақ тіліндегі құттықтау сөзімен бастады. Қайырлы кеш! Hanımlar, men mırzalar. Kalaysızlar. Kerebet, kerebet. Good evening, ladies and gentlemen. My name is Sheira. I am an official adjudicator trained by Guinness World Records. I am very happy to be here today on March 26, 2003, here in Almaty, Kazakhstan. Я очень счастлива пребывать здесь и сейчас, 23 марта 2023 года, с вами на курорте Шимбулак. The Chimbulak Mountain Resort in Almaty attempted to achieve the Guinness World Records title for the highest night skiing slope. Горный курорт Шимбулак попытались установить рекорд как самая длинная ночная трасса в мире. In order to achieve this record title, the international guidelines of Guinness World Records. Әлемдік рекордты орнату үшін мынадай шарттарды орындау қажет болды. Бірінші, рекорд орнату үшін биіктігі метрмен өлшенуі тиіс. Екінші, білікті маман дәл осы жерде сол жақ талғарды өлшеу жүргізуі тиіс. Үшінші, курорттың беткейлері ресми түрде FIS деп танылуға тиіс. Төртінші, курорт штаттық режимде трассы бойында қосылған жарықпен жұмыс істеуі қажет, деп атап өтті Шейда Шубаши. The slope must be recognized by the International Ski Federation. Также курорт и склоны курорта должны были быть официально признанными Интернациональной Федерацией Лыжников. The minimum requirement set by Guinness World Records is 3100 meters. Минимальный рекорд установки самой длинной ночной трассы 3100 метров над уровнем моря. After reviewing all the evidence, the videos, the photos, the documents of the measuring process, I can officially confirm that the Шимбұлақ Mountain Resort has achieved the Guinness World Records title for the highest night skiing slope with 3,200 meters. Официально сообщить, что горный курорт Шимбулак официально получает рекорд Гиннесса как самая ночная длинная трасса в мире. This is a new Guinness World Records achievement. И это новый рекорд в мире. For me to announce a new Guinness World Records achievement for the highest night skiing slope for the Chimbulak Mountain Resort with 3,200 meters. Congratulations, you are officially amazing. Пожалуйста, объективы все на нашу сцену, на самую высокую точку в мире по горнолыжным ночным катаниям. Сырғанау
жолы 2021 жылдың қараша айында 3200 метр биіктік бүктесінен басталатын Талғар асу станциясынан іске қосылған болады. Осы уақыт ішінде ең биік нүктеден кешкі уақытта белсенді өмір салтын ұнататын жүздеген мың адам түсіп үлгерді. 2021-22 маусымда түнгі сырғанауда 20346 туристер келген, ал осы маусымда 55486 келуші болды. Сәйкесінше бұл 10%-ға өскен. Біздің сырғанау айлағымыз тек еліміздің аясында ғана емес, әлемнің бірде-бір құрлығында жоқ, теңдесі жоқ бірегейлікке ие болды. Әлеуетіміз әлі зор, оған енді министр тарапынан, осы қала әкімдігі тарапынан біз бірлесіп дамыту жұмыстарын жалғастырады боламыз. Сондықтан да алдымызға қойып отқан мақсаттарымыз өте көп, бірақ енді Шымбұлақ деген дәстүрге айналған біздің мақтанышымыз, және де былтырғы маусымға қарайтын болсақ, тарихта алғаш рет 1 миллионнан аса адам келіпті осы Шымбұлаққа. Сондықтан да әлеуетіміз әлі зор, оған енді министр тарапынан, осы қала әкімдігі тарапынан біз бірлесіп дамыту жұмыстарын жалғастыратын боламыз. Сондықтан да алдымызға қойып отқан мақсаттарымыз өте көп, бірлесіп осы қала тұрғындары ішкі туризм, сыртқы туризм дамыту мақсатында өзіміздің мәдениет және спорт министрлігі осы туристік әлеуетімізді іске асыру, пайдалану үшін 7 жылдық нақты тұжырымдамасын жобасын әзірлеп қолға алды. Баршаңызға осы тарихи сәт құтты болсын, ағайын. Сегодня очень значимый и важный день для нас, для нас всех. Сегодня мы с вами станем свидетелями попытки установить мировой рекорд представителями судейства книги рекордов Гиннесса, как самая высокая ночная горнолыжная трасса в мире.